кеше атыраулық Альфия Ерсайын дүние жүз аруына аттанған еді. Алайда өкінішке қарай отандасымыздың асық алшысынан түспеді. Халықаралық конкурста алтын тәж оңтүстік Африка Республикасының өкілі 26 жастағы Зазебине Тундиге бұйырды. Ал Альфияның күйін кешпес үшін әлем аруы байқауына аттанған Мадина Батық отандастарымыздан қолдау сұрайды. Халықаралық сұлулық сайысында бағын сынап жатқан сылқым НТК арнасының көрермендеріне арнап Ұлыбританиядан видео жазба жолдады. НТК арнасының барлық көрермендеріне сәлем. Мен Лондонда өтіп жатқан әлем аруы байқауындамын. Біздің әр күніміз белгіленген бағдарламаға қанық. Лондон өте әдемі қала, және осында келу менің арманым болатын. Алайда бикештің асқақ арманы болған емес. Ол әлем аруы аттанып, байқау арқылы Қазақстанды өзге елдерге танытқысы келеді. Сондықтан да Мадина missworld.com сайтында өзіне дауыс беру, немесе Miss World Kazakhstan байқауының Facebook парақшасында лайк қою арқылы қолдау көрсетуді сұрайды. Мен үшін дауыс беруді ұмытпаңыздар. Қолдау білдіргендеріңіз үшін баршаңызға рахмет. Мадина Батық командасының айтуынша, қуанышқа қарай әлем аруы ұйымдастырушы жерлесімізге оң көзбен қарап жатқан көрінеді. Еске салсақ, айтулы конкурс әлем аруы байқауы 14 желтоқсан Ұлыбританияның Лондон қаласында өтпек.